Қайырлы кеш, Алматыдағы ең ірі диагностикалық орталықтан шу шықты. Онда қызмет ететін 400-ге жуық маман жаңа басшылардың әрекеттеріне наразылық танытып отыр. Олардың айтуынша, Бекмахан Құралбаев келгеннен бері орталықтың сиқы кеткен. Біз осы оқиғаға Салидат Қайырбекованың назар аударуын және түсініктеме беруін сұрап, Денсаулық сақтау министрлігіне хабарласқан едік. Министрліктің баспасөз қызметі өңірдегі емдеу мекемесіндегі кадрлық мәселеге жергілікті әкімдік жауапты екенін айтты. Даулы оқиғаның себебіне әріптесім Мақсат Толықбай үңіліп көрді. Әдетте журналистерге ұстатуы қиын Алматы денсаулық сақтау басқармасының басшылары даудамайдың ортасына шұғыл жетті. Өйткені бас көтергендер қатардағы дәрігерлеріміз, атағы дарда диагностикалық орталыққа таңдалып алынған Қазақстанның ең беделді профессорлары, жаңа директордың орнынан кетуін талап еткен 400 қызметкер мекемедегі жайттарды жайып салды. Некогда посмотреть в глаза больным. Нам стыдно, мы теряем свою. Они вот так вот в кулачке держат последние 3000 тенге. Я не могу сказать, что это стоит 4,5. И вообще, вы знаете, когда звучат такие слова, что надо раскручивать вплоть до детских домов и домов ребенка, это вообще вот даже волосы. Онымен қоймай дәрігерлер жаңа басшы өз командасын лестіріп алып келді дейді. Айтуларынша орталықтың жұмысын ілгері жылжыту үшін науқастардың барлық органдарын тексеруді ұсыну арқылы олардан ақшаны көбірек алып қалуды менеджерлер енгізген екен. Ал бұйрықпен келіспегендер қуғын сүргінге ұшыраған. Лабораторияның өзіне ақша жасау үшін барлық амалды қолданыңдар дейді. Сараптама қызметкерлерінің дәрігерлерге баруға үгіттеу керектігін қай жерден көрдіңіздер? Ал осы орталықта екі айдан бері қаралып жүрген Мейрамхан Қасабекова да соңғы 4 күннің ішінде қызмет құнының күрт қымбаттағанын айтады. Ол осыған дейін бір талдаудан өтуге 2000 теңге төлеп келсе, енді біз кеше анализдердің өзіне 4,5 теңге төледік. Ал өзін сүттен ақ судан таза етіп көрсеткісі келген директор енгізген ережесін керісінше ғажап жетістікке балады. 1,5 миллиард в год зарабатывал в президентской больнице. За счет чего? Вот как раз мы за счет косвенных доходов. Да, за счет того, что мы раскручивали. У кого деньги есть, они платят. Ал Алматы қаласы денсаулық сақтау басқармасы басшылығының айтуынша, министрдің реформасы бойынша мемлекеттің меншігіндегі ауруханалар мен емханалардың бәрі қазір жеке меншік өтіп жатыр. Сондықтан әр мекеме өз шығынын өзі толтыру керектігін айтты. Ал Бекмахан Құралбаевтың әрекетіне байланысты қандай да бір шара қолдану қолданбау жайында дүйсенбі күні басқармада кеңейтілген кеңес өтеді деді. Мы будем решать эту проблему. Десе де ақ халаттылар аурудың асқынғанын күтіп отырмақ емес, науқастармен бірге министрлікке шағымдарын жолдамақша. Мақсат Толықбай, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.